Енді Қазақстанның жоғарғы оқу орындарында өзбек тілі мен әдебиеті оқытыла бастайды. Бұл Қазақстан мен Өзбекстан үкіметтері арасындағы жоғарғы және жоғарғы оқу орындарынан кейінгі білім саласындағы ынтымақтастық туралы келісімге сәйкес жүзеге асырылады. Осыған сәйкес Қазақстан университеттерінде өзбек тілі мен әдебиеті, мәдениеті оқытылады. Бірақ өзбек тілі мен әдебиеті барлық жоғарғы оқу орындарында оқытыла ма, жоқ па, ол жақ әзірге белгісіз. Ғылым және жоғары білім министрлігінің өкілдері құжаттың әзірге қоғам талқылауына шығарылғанын айтады. Сондай-ақ министрлік мамандары бұл бастама қолдау тапса, Өзбекстан университеттерінде де қазақ тілі мен әдебиеті, мәдениеті оқытылады деді. We'll be right back.